Егер сіз әріптесіңізбен жұмыс бабы бойынша келіспей қалсаңыз, жұмыс беруші өз тарапынан жеке еңбек дауларын қарайтын ішкі комиссияға өтініш тастауыңызға болады. Келісу комиссиясына келіп түскен өтінішті көрсетілген комиссия берілген күні міндетті түрде тіркеуі тиіс. Дау өтініш берушінің және Қазақстан Республикасының нормативті құқықтық актілеріне сәйкес берілген өкілеттіктер шегінде қаралады. Өтініш берушінің жазбаша келісімі болған кезде дауды оның қатысуынсыз қарауға жол беріледі. Өтініш берушінің келісу комиссиясының шешімі шығарылғанға дейін комиссия хатшысы өтінішті кері қайтарып алу туралы жазбаша хабардар ете отырып, бұрын берілген өтінішін кері қайтарып алуға құқы бар. Ал кері қайтарып алмаған уақытта, шығарылған комиссияның шешімі орындалмаған кезде және онымен келіспеген кезде сотқа жүгінуге болады. Осы